Әлемде қанша ел болса, сонша ұлттық тағам түрі бар. Және олардың ең көп тарағаны салаттар. Олар түрлі өнімдерден жасалады. Ал салаттардың өндірістік ауқымда қалай дайындалатынын алдағы 5 минутта айтып береміз. Салат дайындау шағын бизнестің келешегі зор. Ол табысты болуымен ерекшеленеді. Сарапшылардың мәліметінше салаттардан түсетін кіріс 40–60% аралығында. Бүгінде супермаркеттер салаттарды өлшеп сатады. Ал пластик ыдыстарға салынған осы тағамды үй жанындағы шағын дүкеннен де табуға болады. Салат кәсібінің дамуы заңды. Күн сайын тығыз жұмыс кестесінің болуы себебінен үйде дәмді тағам пісіруге үлгермейтін адамдардың саны артып жатыр. Оның орнына дүкеннен сатып алған әлдеқайда жеңіл. Қатардағы азаматтардан бөлек клиенттер базасын, кейтеринг қызметтер, дәмханалар мен аспаздық бөлімі бар шағын дүкендер құрайды. Өндірістік үрдіс қайта өңделуге түсетін көкөністердің өлшемі, түсі және иісі бойынша сапа бақылауынан өтуінен басталады. Бөлінген тағамдар бірден алынып тасталады. Кейін көкөністер тазартылып жуылады. Ережеге сай осыдан кейін жартылай фабрикаттар кептіріледі. Тазартылып жуылған картоп, орам жапырақ, сәбіз, қияр мен пияз турау цехына жіберіледі. Машиналардың қол автоматтандырылған жан-жақты және арнайы түрлері бар. Олардың барлығы көкөністерді майдалап турауға арналған. Ақырғы өнім бірдей және әдемі туралуы тиіс. Түрлі пішінде турауға болады. Мысалы, 4 бұрышты, ұзыншалап тілу, 3 бұрыш, дөңгелек және қалауына қарай өндіруші саптаманы өзгертіп, қосымша турағыштарды пайдалана алады. Осыдан кейін салаттың туралған ингредиенттері араластырылады. Рецептураға байланысты май, майонез немесе соус, сонымен бірге дәмдік сапасын күшейтетін сарымсақ, сірке суы, көк шөп қосылады. Бұдан әрі дайын салаттар өлшеніп пластик ыдысқа салынады. Өнімнің атауы және құрамы, дайындалған күні және жарамдылық мерзімі көрсетілген зат таңба жабыстырылады. Дұрыс сақталған кезде салаттар сөреде шамамен 7 тәулікке дейін тұрады. Мына өндіріс цехында салаттың 9 түрі дайындалады. Әсіресе кәреше орам жапырақ, винегрет, сәбіз, қызылша және тәтті орам жапырақтан жасалған салаттар сұранысқа ие. Салат жасау бағыты салыстырмалы түрде жақында пайда болды. Сондықтан дайын көкөніс турамасын шығаратын компаниялар Қазақстан нарығында әзірге көп емес. Бастысы, бұл істе өндіріс цехы санитарлық нормалардың барлық талабына сай келу керек. Әрине, ең бастысы өнімдер балғын болуы тиіс. Балық сүбесі ең пайдалы тағам өнімдерінің бірі. Құндылығы жағынан мұнда ет өзге балық өнімдерінен кем түспейді. Керісінше, ең нәрлі заттардан тұрады. Қазақ балығының сүбесі тұтынушылардың сұранысына ие. Тіптен экспортқа да шығарылады. Оның қалай өндірілетінін бағдарламамыздың келесі шығарылымында айтып береміз.